Сейт матаев жақын күндері өзін аяқтан шалғандардың атын атамақшы журналист өзінің сотталғаны кімге не үшін керек екенін жақсы біледі екен бұл туралы журналистер одағы төрі ғасының қызметін атқарып жүрген тамара Қалеев айтты адвокаттармен бірге брифинг өткізген қалеева кешегі сейітқазы матаевтың денсаулығының күрт нашарлап қан қысымының көтеріліп кеткенін судьядан көріп отыр себебі сот 62 жастағы матаевтың ауруханаға барып емделіп тұруына рұқсат бермей қойған ал матайыптың ұлы кешетіпті жазым болып кете жаздапты себебі жуынатын бөлмедегі кафель кенеттен құлап кеткен сондай ақ қорғаушылармен жеке кездесуге жағдай жоқ пәтерді тыңдайтын құрылғылар қойылып терезе тормен бекітіліп тастаған деген адвокаттар әділдік орнамаса Эти предположения я сейчас оглашать не буду, потому что это реальные люди с реальными полномочиями. Это не вопрос страха, это вопрос отсутствия доказательств.